Хей, барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Лea KZ. Және де біз дейтін бүгін дейтін Нұрлан Қалам екеуміз де қуып жатсам да, достар, короче, біз бүгін Нұрлан Қалам не стримда, короче, Қалам сандамыз ғой. Міне, міне, мына Нұрлан Қалам тұр, әне көріп тұрсың ба? Міне, кетіп қалды. Короче, қазір дейтін біз барамыз арттан. Ой, мен, короче, Наматтың скинін көріп алдым, мына жерде көрінбейді ол просто. Міне, мынаны қараңыздар, Нұрлан Қалам, короче, міне скині өзі. Міне, енді дейтін сол, енді мынау енді сол деп ойлаймын. Енді Нұрлан Қалам, басқа түрі болмайды деп ойлаймын. Қайда қазір қайтып тауып алайық. Қазір қайда кетті қазір дейтін Нұрлан Қалам? Міне тұр. Так, достар, біз дейтін, так, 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 дейтін Нұрлан Қаламды қазір дейтін білмеймін не істейтінімізді. Мен ойлаймын, анау біреу ме, ойлап қалғансың ғой. Қазір дейтін біз дейтін не істей алайық? А, Нұрлан Қалам, походу, осында жүр. Мен стримде отырмын, достар, стримнен қарап отырмын. Міне, Нұрлан Қалам мына жерде тұр. Мына қараңыздар, Селди Казуто Ерасыл бір пәле дейді, короче, Ерасыл сондай бір нәрсе. Міне, короче, мен скинім көріне ма басқаларға? Скинім басқа біреулерге көрінбей ма? Үстімнен бәрін шешіп тастайды мені көру үшін. Менің скинім негізі мындай, қараңыздар, міне, осындай менің скинім. Ана Нұрлан Қалам көрсе, ол мен Намат деп ойлатуым керекпін ғой. Короче, мен Намат екенімді оған көрсеткім келеді. Че? Достар, короче, мында дейтін, міне, ұнайды менде. Мындай баг болып қалды, короче, бәрі бір орында тұрып қалды ма, ананың ішіне кіргендер. Мына жасқа жүріп жатыр. Міне, мына Селди тұр. Міне, қалайсың, Селди? Селди, қалайсың? А, міне, Нұрлан Қалам кетіп жатыр. Нұрлан Қалам. Так, мен скинім көріне ме екен бұлар? Мына жерде Селди тұр, міне. Так, достар, қазір біз дейтін, енді дейтін біз дейтін қазір дейтін неге баратын боламыз? Короче, өзімізге үй салып, сосын Нұрлан Қалауды шақыруға тырысатын боламыз. Короче, оны біздің қасымызға шақыруға тырысатын боламыз. Енді қазір дейтін біз дейтін чатты ашайық, чатты. Так, чат ашып аламыз чатқа қазір. Достар, енді біз дейтін бір мына ненің, короче, дейтін сервердің шетіне барып, кішкене бір нәрсе давать етуге тырысамыз, яғни бір шетке кетіп қаламыз қазір дейтін. Жаңа біз өз көзімізбен Нұрлан Қаламды көрген болатынбыз. Енді мына шеттен қалай шығатынын білмей тұрмын. Қазір мынаны қарайық. Ей, жоқ, бұндай нәрсе керек емес бізге. Кеттік. Қазір дейтін біз дейтін тағы да бір жерлерді тауып көреміз. Менде баг болып тұр ма мына жерде? Міне, Нұрлан Қалам, мында кел. Нұрлан Қалам, Нұрлан Қалам артынан қуып барады, достар. Достар, кеттік, Нұрлан Қалам артынан жүгіреміз, жүгіреміз Нұрлан Қалам артынан. Қазір мына жет қайда барады осы мынау? Короче, достар, содан кейін бізді банға беріп жіберген болатын, өйткені барлық ойыншыларды банға тығып жіберді. Ой, неге деппін ғой? Өйткені дейтін ойында кішкене багтар болады және де дейтін Нұрлан Қалам, білмеймін, ошибка істеді өзі, оған және де келісіп қоймай Селди және де бір Казыр дей ма, бір сондай бір ағай ма, бала ма, білмеймін, бар, короче, сор, короче, ошибка істеген. Енді ертең 7-лерде, 7:30-да да ашылатын болар енді. 7:30-да сол стримге кіріңіздер. Твичта кімде, Нұрлан Ғаламда стрим болады, соған кіріп қарап кетіңіздер. Видео өте қысқа болды, сонда да арнаға лайк басып келіп кетіңіздер. Пока, пока, чао. Всем была, пока, пока, чао.